Карантин көп салаға әсер еткені жасырын емес. Мәселен, жыл сайын көктем шығысымен жаппай ұйымдастырылатын сенбіліктер биыл өтпеді. Облыс әкімі сала мамандарына шығыны бар да, шығымы жоқ шыбықтарды шанши бермей, өсіп тұрған ағаштарды күтіп баптауды тапсырған болатын. Сонымен биыл өңірдегі көгалдандыру мәселесі қалай ұйымдастырылған? Мамандар не дейді? Сюжеттен көрейік. Біз бірінші топырақ таңдаймыз. Саз топырақ болмайды. Мынау міне кәдімгі шөп өсетін топырақ. Осындай қызыл топырақтан аламыз. Ақтөре Жанаева 24 жылдан бері көгалдандыру жұмыстарымен айналысып келеді. Кәнігі маман жалпы ағаш егуге асқан мұқияттылықпен қарау керектігін айтады. Ең алдымен топыраққа мән беру қажет. Себебі Маңғыстаудың топырағы сортаңды, тұзды келеді. Сондықтан кез келген ағаш өсіп кетпейді дейді ол. Топырақты егу алдында тыңайтқышпен араластырып, тағы да минералдық тыңайтқыштар қосып, араластырып, сөйтіп дайындап аламыз егу алдында. Біздің топыраққа өсетін айлант деген ағаш, бұл өзі төзімді, суды көп талап етпей, сосын өз тұқымынан жаңағы су құйатын несіне қарай тұқым шашып өсе беретін ағаштар. Сосын ясин деген ағаш бар, келетери бар, мына айлантымыз бар, қарағашымыз бар, шыршамыз бар, шыршаның неше бір түрі бар. Мысалға, қылқан жапырақты ағаштар дейміз ғой бұларға. Күтімге байланысты. Көшеттің түбін қопсытып, уақытылы су құйып тұру керек. Әр ағашты суару жиілігі әрқалай. Мәселен, жаңадан отырғызылған шыбықтарға аптасына 3 рет су құю қажет. Жұмысты оңтайландыру мақсатында биыл тамшылата суару әдісі енгізіліп жатыр. Мамандардың айтуынша, бұл әдіс қалтаны қақпай шығынды ақтайды. Әр ағаштың система қолданып жатыр, соны специально. Сол қалада көп жерде жүргізіп болып, периметрдің бәрінде өтіп жатыр. Ол деген бір жерінен суды эконом болады, точный құйылғаннан кейін. Сосын суару да жақсы болады. Уже деген астан ылғалдан тұрады, ағаштың сондай көмек көп болады ағашқа. Екіншіден ол бізден суарғанда емкістер қойып жатыр әр жерге. 3 кубтық, 5-25-тік әртүрлі емкістер қоямыз да, сонымен суарып отырып. Оның ішіне бір жақсысы сразу үшін удобрение, минерал заттар қоса береміз де, сонымен ағаштарға соны полив болып жатыр. Сплинкерный система дейді, жаңа шашатын газондарға, оны сондайлар биыл қолданып жатыр, ондай алдында болмаған біздерде. Биыл Ақтауға 5000 түп гүл, жасыл алаң мен қылқан жапырақты ағаштар отырғызылмақ. Қазірдің өзінде 4000 шаршы метр көгал егілді. Тағы 50 000 шаршы метр егу көзделген. Негізгі басымдық осыған беріліп отыр дейді жауаптылар. Өткен жылы 4500 ағаш егілген. Сонымен бірге жаңағы беручина деп айтамыз, жолдың жиегіне егілетін. Сонымен бірге жаңағы бір жылдық гүлдер егілген. Енді биыл негізінен күшімізді осы жаңағы газон егуге ғана тоқталып отырмыз. Себебі біздің мына жолдың жиегіндегі, әсіресе мына төменгі шағын аудандарындағы бұрынғы ескі ағаштарымыз қурағандарын кесіп алып жатырмыз, орнына да қайтадан ағаштар егетін боламыз. Жалпы өңірге егілетін гүл мен ағаштар ботаникалық бақта арнайы зерттеуден өтеді екен. Қазір онда өсімдіктің 1275-тен астам түрі бар. Көбі ағаш тектес. Ботаникалық бақ мамандарының айтуынша, тек 150-ден астам гүл мен 275 ағаштың түрі ғана көгалдандыруға ұсынылған. Ал қалған түрі әлі сынақтан өткізіліп жатыр. Бірнеше шкала бар өсімдіктің интродукциялық құндылығын анықтайтын. Біз осындай ғылыми материалдарды пайдалана отырып, біз өсімдіктердің биологиясын, экологиясын таңдай отырып, өсімдіктерді біз әкелуге сұраныс жасаймыз өзіміз. Көп өсімдіктер тұқымнан шығып, тұқымнан фенотиптік, генотиптік адаптациялық бейімділігін берген өсімдіктер. Өсуде бізде жақсы нәтиже беретін өсімдіктерді біз көгалдандыру ассортиментіне ұсына аламыз. Осындай өсімдіктерді өзіміз өсіреміз іштен, тұқымнан. Содан кейін біз оны контейнерге отырғызамыз, ыдысқа. Ыдыстың өзінің субстраты бар, өсімдіктің жақсы өсуіне. Оған біз өзіміздің патентіміз бағаланған ол субстратқа. Сол субстратқа егемізде, сосын біз халыққа ұсынамыз. Жалпы Маңғыстауға географиялық аймақ бойынша Солтүстік Америка, Орталық Азия, Қиыр Шығыстың ағаштары тез бейімделіп өседі екен. Қазір ботаникалық бақта сол жақтан әкелінген ағаштар мен субтропикалық өсімдіктер өсіріліп жатыр. Мамандар ағаш тектес өсімдіктердің сынақтан өту мерзімі кемі 10 жыл дейді. Егер зерттеу сәтті өтсе, егуге ұсынылмақ. Айман Нұрмағамбет, Бауыржан Ниязқұлов, Ралан Әметұлы, Апта ақпарат.